أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Құрметті бауырлар, қадірменді жамағат, қазіргі қоғам дерті болып табылатын азғындықтың ең биік шыңы бұл ЛГБТ. ЛГБТ бұл ер мен ердің, әйел мен әйелдің жыныстық қарым-қатынасқа баруы, және де трансгендер, яғни өзінің жыныс мүшесін ауыстыру болып табылады. Жалпы шариғатымызда еркек пен еркектің, әйел мен әйелдің жыныстық қарым-қатынасқа баруы харам. Бұл азғындықтың ең биік шыңы, және де лағынеттелген Әбіліс шайтанның ісі. Олардың қияметтегі жазасы аса ауыр болып табылады. Тарихқа көз жүгіртсек, Лут алейхиссаламды Алла Тағала Самуд деген қауымға пайғамбар қылып жіберген еді. Ол қауымның басқа қауымдардан ерекшелігі, ешқандай адам жасамаған азғындықтың ең биік шыңы ер мен ердің жыныстық қарым-қатынасқа баруы еді. Сол кезде Лут алейхиссалам оларды қанша жерден тәубе қылуға, осы арам істерінен тыйылуға шақырса да, Самуд қауымы бұл істерінен артқа қайтпайды. Сөйтіп Алланың оларға қаһары жауып, оларды жермен жексен қылып, жер бетінен жойып жібереді. Пайғамбарымыз хадис шарифінде де бір жыныстылар, яғни ер мен ердің, әйел мен әйелдің жыныстық қарым-қатынасқа баруы бұл Алланың лағынетін шақырады. Алла Тағала оларды лағынеттегенін көрсетеді. Және де пайғамбарымыздың тағы бір хадисі Абдулла ибн Аббас риуаят қылады. Еркекке ұқсаған әйел және де әйелге ұқсаған еркек бұлар лағынеттелген деп келтіреді. Сол үшін де құрметті бауырлар, біздер осы ЛГБТ өкілдерін бірінші кезекте шынайы жек көріп, екінші кезекте олармен күресуіміз қажет. Өйткені бұлардың негізгі ойы бұл қоғамды бұзып, жастарымызды тура жолдан тайдыру. Сол секілді тағы бір азғындықтың үлкен бөлігі бұл жыныс мүшені ауыстыру. Жаратушымыздың жаратылысын ауыстыру бұл да харам болып табылады. Өйткені жыныстық мүшені ауыстыру одан кейінгі үлкен күнәларға алып келеді. Сол үшін де Алла Тағала бізді осы өмірде ер мен әйел қылып жаратты. Бұған қасиетті Құран аяттарында Астағузу билла ва халақнакум азваджа. Садақул ғазим, біз сендерді жұп-жұп етіп жараттық дейді. Демек, ердің әйелге құштарлығы, ал әйелдің ерге деген құштарлығы болуы керек. Бұл адамдар былай тұрсын, тіпті жан жануарлардың арасында да дәл осы сипат қалыптасқан. Демек, біз де ер әйелге, әйел ерге тұрмысқа шығып үйленуі керек. Ал бір жыныстылардың бір-бірімен үйленіп жыныстық қарым-қатынасқа баруы бұл шариғаттағы лағынеттелген харам амал. Сол үшін біздер жастарымызға дұрыс тәрбие беріп, иман мен оларды өсіруіміз керек. Өйткені қазіргі әлеуметтік желі, жалпы ұялы телефондарда осы ЛГБТ өкілдері аса қатты жұмыс жасап, жастарды қоғамды бұзу үшін түрлі жымысқы әрекеттер жасап жатқаны анық. Ал біздер осы елімізді, жерімізді атадан бабаға дұрыс халде, дұрыс кейіпте қалдырып, ұрпағымыздың азғындыққа баруына жол бермеуіміз керек. Сол үшін де жастарымызды бірінші кезекте дұрыс тәрбие мен, ал екінші кезекте ұялы телефондағы әлеуметтік желілерде дұрыс нәрселерді қараумен оларға аса қатты мән беріп, ерімізді, жерімізді осы ЛГБТ өкілдерінен сақтауымыз керек. Бұл ЛГБТ Батыс Еуропадан біздің елімізге арнайы жіберіліп жатқаны анық. Батыс Еуропа осы ЛГБТ амалды жасауы арқылы қазір құрдымға кетіп, олардың халқы аса қатты азғындалған болып табылып жатыр. Осындай азғындалған жерлерге күндердің бір күнінде Алланың қаһары келетіні анық. Ал біздер бірінші кезекте осы нәрсені жек көріп, екінші кезекте олармен күресіп, халықты тура жолға шақырып, осы амалды жасамауға және жасап жүрген адамдарды тура жолға шақырып, тәубе қылуға әрекет қылуымыз керек. Алла Тағала баршамызды тура жолдан тайдырмасын, елімізді, жерімізді, өскелең ұрпақты осы ЛГБТ өкілдерінен сақтасын.